Баршалықтарын сәлем, сіздермен біргімен Эндерсон, және достар, бүгін біз сіздермен бірге Даман Майнкрафты жалғастыратын боламыз, достар. И және де бұрынғы бөлімде біз сіздермен бірге мобтар фермасын жасадық, достар. Ал бүгінгі бөлімде мен сіздермен бірге опыт фермасын жасайтын болам. Точнее, достар, мен оны жасап қойдым, тек сіздерге көрсетіп, ол механизм бізде қалай жасайтын, соң барлығын, достар, бүгін біз қарастырып қарайтын боламыз, достар. Егер сіздерге ұнаса, әрине, достар, лайктарыңызды басып кетіңіздер, арнамызға тіркеліңіздер. Және де давайте енді біз өзіміздің видеомызға енді көшейік. Енді мінекей мен мұнжақты аздап енді өзгершілік енгіздім өзінің Майнкрафтыма. Тек ферма емес, мұнжақты бізде достар жаңадан жануарлар шықты. Яғни достар, мен мұнжақты қайтадан итті асырау алдым, достар. И және де бізде мұнжақтарда екі осындай прикольный жануарлар шықты. Ол бізде біріншісі лама, біріншісі тоже лама. И короче, бірақ оларда разны-разны осындай киімдері бар, достар. Біреу бізде золотой болып тұрады, желтый кавермен. Ал екіншісі бізде трансущий торговецтің бірі емес па? И в общем, керемет шынымен. Ладно, екіншісі бізде ол, конечно же, достар, ол бізде ит. И және достар, ол, білмеймін, екінші бақы дейік па, оны айтам. Короче, кім білмейді де, бақы болған ит болды бізде, достар. И және де, енді оны енді мен басқаша қоятын шығармын, осы итті, себебі, достар, ана бақы болғанда, короче, не очень болған сияқты. И, в общем, қалай қойын атын бұл иттің, комментарийге жазып жіберіңіздер. Жақсы, давай енді біз өзіміздің обзорымызға көшейік. Мінекей біздің түнгі болып тұрған қаламыз, анжақты сіздер көріп тұрғандарыңыздай. Біздің фермамыз тұр, мінекей осындай ферма, достар. И, короче, давайте қазір біз енді ұйықтап алайық, достар. Мінекей бізде мынаяқтарда зомби уже шығып баставатыр. Давай лучше ұйықтап алайық, достар. Тездетіп, достар. И давай кеттік ал. Так, окей, мынаяқтарда бізде, давай, ну, зомбин алып тастайық. Опана, ойбай, кеткен жоқ па не? Ну ладно, қазір кететін болады. Все, кетті зомби. Тағы да мен мынаяқтарда бір изменениялар енгіздім. Мынаяқта бізде бас балдақ бар енді. Нормал енді передвигаться ететін боламыз. Также мынаяқтарда бізде балшықтар тұрса, олардың барлығын мен булыжникқа ауыстырып тастадым, достар. Мынаяқтарда және де бізде тағы да қандай изменения бар, давай қарап қайтайық. Итак, анжақты мен ағашты алып тастадым, соның орнына ферма салып тастадым. И және де мынаяқтарда бізде как обычный ферма железо болып жатыр. Жануарлар өте көп болып кетті бізде мынаяқтарда. Наверное, шынымен де сіздер дұрыс айтып отқан шығарсыздар. Маған улучшитіп үлкейту керек сияқты фермамды, себебі реально көп болып кетті мынаяқтарда бізде персонаждар. И және де давайте тамағымды жеп алайық. И кеттік ал сіздерге өзімнің долгожданный, сіздер наверное күткен ферманы көрсетіп жүрейін, достар. Біздің фермамыз осылай, осындай ферма. Конечно, достар, мен бұл ферманы өзім құрастырған жоқпын, яғни өзім құрастырдым, но бірақ өзім придумать еткен жоқпын, достар, себебі енді ондай механизмдерді придумать ету өте қиын шығар, хотя білмеймін, қиын да емес те шығар, но короче, мен оны сразу айтып қояйын, басқа бір ютуберлерден алдым. Бірақ, достар, мен қазақ ютуберлерден алған жоқпын, сразу айтып қояйын, себебі біреулер бар, комментарийге жазып қояды, сен біреуден ұрладың, анау мынаулардан ұрладың деп. Жоқ, достар, мен Нұрланнан ұрлаған жоқпын ештеңе, сондықтан да маған жазып жібермеңіздерші комментарийге. Бірден ұрладың деп, анадын ұрладың деп. В общем, достар, мен бұны басқа ютуберлерден алдым. Қазақ ютуберлерден емес, басқа ютуберлерден. В общем, әйтеуір басқа нациядан дейікші, солардан алдым, достар. И короче, солардың қарап алды. Также, достар, ол дым дейтпейді. Егерде бір адам ферма құрастырса, екінші адам тағы да ферма құрастырса, ол енді одан ұрлады деген емес, достар. Любой адам ферма құрастыра алады, сондықтан да кім сондай комментарий жазады, ол енді ускулит деп ойлаймын, сондықтан, потому что, достар, ол адам салса, бір адам салса, ол онікі деп саналмайды, себебі ол басқа біреуден қарауы мүмкін. И короче, анау басқа біреуден қарауы мүмкін. Сондықтан да, достар, олай жазып қажет емес. В общем, түсінген шығарсыз деген ойдамын. Ешкімге қазір ұрысып отқан жоқпын, достар, сразу ойлап қалмаңыздар. И және де давай енді біз өзіміздің фермамызға көшейік. Мінекей бізде мынаяқтарда активация бар, яғни осы рычагқа бас жіберсем, достар, менде осында уже өзіміздің фермамыз басталып бастайды. Яғни бізде мынаяқтарда кварцевый блок, менде кварцевый блок, яғни бұрында мені осы ад измерениясына бар, сода мен кварцтарды добывать етіп алып, мен өзіме осындай кварцевый блоктар жасап қойдым. Также бізде мынаяқтарда осындай поршендер шығып тұр. Мынаяқтарда бізде печка, сол печка арқылы и және де кактус арқылы, достар, біз өзімізге также екі ферма жасай аламыз. Яғни бірінші ферма, ол бізде бесконечный источник кактусов. Екіншісі, достар, ол бізде бесконечный источник опыта, достар. Яғни, достар, мінекей бізде мынаяқтарда механизмдар арқылы, давай мен активировать етейін, сразу айтып қояйын, ол бізде шумный ферма, достар. Осылай шумить етіп отады, достар. Және де
осылай-осылай активируси етіліп, бізде мұнаяқтарда өзіміздің қалайсамыт кактус алынатты, мұнау загрушты вагонетка арқылы осы воронка түсетті, печка түсетті, достар. Жәнзе ол уже пісіріліп бастайды. Но бізде топливо мұнаяқтарда, загрузочный воронкада, достар. И жәнзе барлығы, достар, мұнау ішіне түседі, достар. Яғни менде уже мұнжаты бір зеленый краситель шықты. Короче, достар, мұна шумный ферма сразу айтық қойын. Потому что, ну, бірақ, сондықтан, достар, бізге мұнжаты просто оны өшіріп қойылады. Жәнзе, енді шын дейтсем, солай ыңғайлы болады, да. И мінекей, мінекей, мықты шынымде күшті. Но сухой зеленый краситель арқылы, достар, біз өзімізге сол банағы нәрселерді жасамызға олады. Печка арқылы қосылатта, қазір бізде көріп тұрғандарыңыздай. Давай, мен пока кактус жоқ мұнаяқтарды, сондықтан да давайте мен сіздерге көрсетіп жіберейін. Кактус алынады да, және де мынаның ішіне түседі. И, короче, достар, біз өзімізге қазір опыт жинаймыз сол арқылы. Яғни бізде мұнаяқтарда көріп тұрғандарыңыздай зеленый краситель шығыватыр. Және де өзімізге жайлап-жайлап осылай опыт жинауымызға болады. По-моему, мен мұнжаты, кстати, бар ғой, заблокировать етсем керек сияқты. Себебі, достар, мұнжаты что-то какой-то бір проблемалар шығып жатыр. Менің ойымша, достар, бұл дұрыс емес сияқты. Мұнаяқтарда аздап кешірім сұраймын. Походу, осы дұрыс сияқты, қателеспесем. Ну ладно. Короче, давай, ладно, қазір біз қайтадан өзіміздің фермамызды активируйтік. Енді, по-моему, шығу керек сияқты нормально етіп, потому что менде қазір бесконечный источник кактус алып кетті, чем аналардан қарағанда, я. Бесконечный источник кактус алып кетті, ал опыт фермасы чуть-чуть дұрыс жасамай қалды. Короче, я, наверное, вагонетка в загрузочный воронкада шығар, наверное, может быть проблема. И, короче, мен соны жақты бана фиксить етіп түзеттім. Ладно, достар, давайте қазір біз өзімізге, өзіміздің фермамызға жол жасап жүрейік. Ол жол, короче, былай баратын шығар, наверное. Мына арқылы мен, кстати, көптен осы жаққа жол жасау керек еді, иә. Әрбір жақтан жол жасай берейік, достар. Жақсы болады сол шынымен. Так. Окей, бізде мұнаяқтарда уже жайлап-жайлап күшті-күшті жайлап-жайлап фермамыз дамып жатыр, достар. Вообще қаламыздың өзі күшті дамып жатыр. Тек, конечно, маған көп зданиялар қарсы қою керек. Менде көп завод болып кетті, чем нелерден қарағанда. Ладно. Ойбай, жаман шумно ғой. Жаман шумно, но серьезно, достар. Короче, я страшно, я мұнаяқтарда страшно олайын деп тұр. Но ладно. Анжата біздің галеміз жақсы жұмыс жасап жатыр. Галем фермасы железо дикш. Мобтар фермасы білмеймін жасап жатыр ма, әйтеуір аздап бірдеме болсын жасап жатыр, бірдеме беріп жатыр. Кактус фермасы и опыт фермасы тоже дұрыс нормально жасап жатыр, достар. И барлығы енді пока что окей. Тағы да қандай изменениялар бар, достар, менің майнкрафтовский өмірімде. Яғни мен мұнаяқтарда мінекей екінші қабат құрастырып баставатым, достар. Яғни екінші қабат шығу мүмкін, келесі бөлімде мүмкін уже екінші қабат шығарып қалу мүмкінмін. И бұл енді өте керемет. Ладно, давай енді біз қазір өзіміздің саяхатымызға бастайық. Мен мұнаяқтарды өзімнің топорымды алып алайын. Және де оппана, анжаты бізде не болып жатыр екен. Также мұнжақты мен аздап жол жасаймын ба деп ойлап тұрмын. В скором времени осы я сол келесі бөлімдерде мүмкін даже жол жасап қоятын да шығармын мұнаяқтарға. Так, окей. Мүмкін қазір біз океанға барып қайтатын да шығармыз. Или же мүмкін, наверное, трастингті бұл дететін шығармын. Трастинг арқылы тоже, кстати, достар, бізге опыт фермасын жасап алуға болады. Мұнаяқты, кстати, тегістер шығуымыз қалады. Мұнаяқтарды мен көптен болған жоқ. Мүмкін бірдеме изменениелер бар шығар, да? Мүмкін, иә. Аха. Так, менің ойымша мұнаяқтарда бір нәрсе бар сияқты. Я, походу, мен мұнаяқтарды сындырмаған сияқтымын. Қателеспесем, мұнаяқтарда сундук болу керек сияқты, да? Или жоқ па? Так. Сындырамыз, достар. Походу, мұнаяқтарда бізде бірдеме бар сияқты, да? А, жоқ екен. Жоқ екен, достар. Ештеңе бізде мұнаяқтарда жоқ. Ладно. Окей. Мұнаяқтарда бізде жоқ па бірдеме? Так, мұнаяқтарда мүмкін бірдеме болуы мүмкін. Но окей, но енді бізде осындай қайық, ішінде енді особо такой мощный нәрселер жоқ сияқты. Ну такой вот, жалпы екінші сундук болатын еді вроде, но что-то где-то екінші сундук жоқ сияқты. Мұнаяқтарда мен медный руда тапқан жерім,
Я, кстати, ол әлі бар сияқты мен ақтарда даже. Но, походу, мен қазған жерім сияқты даже до того. Әлі де бар ғой осы бір минус осы версияның. Потому что, достар, мына өгілдерге мен как-то привыкать етіп қалған жоқпын да. Әдейі емес болып тұр да, типа сүйкімсіз болып тұр. Но, қарап отырсаң, осы нәм болып тұр, я осы ірі болып, я как-то маған қатты ұнап тұрған жоқ сол. И, білмеймін, сіздерге қалай, комментарий жазып жіберіңіздер. Маған что-то мына өгілдің ұсқыны қатты ұнап тұрған жоқ енді былай қарап отырсаң. Бірақ енді, конечно, медный рудан тоже пайдасы бар, себебі біз осындай телескоп жасап алдық өзімізге. Давай медный рудан добывать етіп алайын. Ойбай, медный руда что-то бітпей отыр бізде вообще. Так, ух, бітті ма әйтеуір. Осындай күшті-күшті кереметке нәрсе жасауға болады. Алыстан любой бірдеме қарап шығуға болады. Мына жақтар бізде мүмкін бір көте херабрем бар шығар, иә. Сол арқылы біз просто мына телескопты аламыз да. Сол телескоп арқылы мына жақтан қарай саламыз, иә. Херабрим болса күшті ғой, иә, мына версияларда табылса күшті әрі қорқынышты деймін бе. Ладно. Так, мынау бізде каньон, да, мен? Но бұл каньонды болған сияқтымын қателеспесем. Потому что бізде мына жақтар өзіміздің факелымыз тұр. Но, по-моему, иә, мына жақта бізде қызық емес сияқты. Тағы да бір жерлерді тексеріп шығайық. Ана аяқты мебасути бар, ана аяқты тексеретін жерлер. Мына жақта, кстати, мен сіздерге көрсетуге ұмытып кетіппін. Жалпы новая версияда бізде подводный жеріміз аздап, подводный шахта пайда болды ма, бірдеме яшты менде. Ол, короче, мына аяқтарда бар. Мен, кстати, үйімнің қасында да бар ол нәрсе. И мына аяқтарда да болу керек сияқты, қателеспесем. А жоқ, мына аяқтарда бізде ол жоқ екен. Мясо, походу, лава бар сияқты, еще что-то лаван дыбыстар шығып жатыр. И окей, мына жақтарда уже түн батып жатыр. И мен қазір саваннаға барайын деп жатырмын, яғни пустынный жаққа. Мен короче пустынный мобтармен шайқасам деп ойлап тұрмын. Бүгінгі бөлімде. И давайте енді біз соған енді көшіп бастайық. Также, достар, өздеріңіз нелер қалайсыздар, өзіміздің майнкрафтымызды тағы да не жасамызды қалайсыздар, комментарий жазып жіберіңіздер. Мүмкін біреулер бір көйде задание беретін шығар. Например, өз алмазыңды лава лақтыр деген сияқты или там білмеймін. Досыңды шақыр деген. Бірақ досыңды шақыр дегенде менде қазір достарым қатты бос емес, достар. Айтпеңіздер. Бос емес болып жүр, иә. Бос емес дегенде, хотя білмеймін. Шақырып қалу да болады, но окей, ладно. Тағы да бізде мына жақтарда не бар екен? Аха! Мына жақта бізде летающий пустынный песчаный блоктар жүр ғой. Окей, достар. Жоқ, летающий емес пе? Мынау летающий, мынау да летающий. Базар жоқ. Опана, мен мына жақтарда бір қызықты нәрсені көріп тұрмын. Давайте сол жаққа барып қайтамыз ба? Аха, бұл бізде мынау да. Осы лианалар бар. Опана, достар, мен походу тауылған сияқтымын бұл шахтаны. Осы шахты десек те болады. Бұның ішінде бізде, конечно же, асу такой мощный-мощный нәрселер жоқ сияқты. Опа, осындай шахта яшынып де, достар. Подводный шахта дей ма, бірдеме дейді әйтеуір осыны. Үлкен шахты, но әйтеуір мынау кішкентай шахтасы мынау. Оның вообще үп-үлкен түрі бар, достар. О, прям, что может, вообще прям удивительный шахты сварь, я в основном тангалдратный. Так, оно не везде? Так. Акациевое дерево, да? Но только что-то, бр... Акациевое дерево, самое это особое. Но типа более... прикол трудемно? Все, да, на шахтах еще пойду в угасамба, но нын. Агаша? Прям, казах полтрешь на меде. Листоваса. А ведь Тэгзер до стара запен тамам ауруатыр. Сол судами жителеп ауру. Жители анам нау болуатыр, я. Сонда айбит бит чарсы дейін ойдамын. Окей. Опана. Құлақ қалдық қо. Как обычно. Эндерсон сияқ. Аз қапымен жүресін дейін сияқты. Так. Иде факел бар. Кстати, мен железный... Немді расауым ұтқы тұппын ғо. Железный кейімімді. Қап қараңғам наяқтар. Мен білмен бір көйді шақта сұқып кеттім. Бірақ артқа жол жоқ деймін бе? Ой, бар екен. Иә. Артқа қадам жасаймыз. Артқа қадам жоқ дейін деп едім, бірақ ол шықпады. Иә. Окей, ладно, давай лучше біз қазір бір мобқа барайық та, оған подарок жасап жүрейік. Біздің персонажымызды өлтіріп жібер деген. Потому что мен білмеймін, жақтарда мынау шақ, мен көкейті бір незнакомый шақты түсіп кеттім. Ойбай. Қаты отыр ғой. Да? А жоқ. Окей. Окей, достар. Давай лучше хил деп жіберейін.
себебі бұл үйінде істеуі болатын ана шахталарда. И мінекі біздің мейіріміз, мен вообще таң қалып тұрмын, мейірге ора күшті әп әдем болып отыр. Әдемі яшынымде, шынымде әдемі қылдырған. Ладно, давай кеттік алын, аяқтарға, мүмкін біздің фермамызда бірдеме өзгершіліктер бар шығар. Также факелдер мінекі қойып, мінекі қыра свететет қойып. Мұқты ол жатыр бізде бұлай қарап отсаң. Кактусты ертек. Ой, бай! Кешірім сұраймын. Ой, бай! Қалай пайда олды, но сразу мен алдым, но хера бейін құсап пайда олды, но мен артымдан. Шаш, че носи вообще мені? Ё-моё! Ты чё, түкіруатыр маған енді. Ламалар түкіруатыр, кешіріміз. Так, бір-бірлерін өлтіртсе маңдар тек. Так, қайда мұна? Привет, атасын ба? Так. Ну, короче, бірне-очинский нәрсе затат, конечно же. Да, ну ладно, давай қазір біз бір достижение орындай салайық ол үшін. Или хотя, мүмкін даже подпочек орындайтын шығар. Көрерім сал, короче. Ладно, давай, достар, қазір біз сіздермен бірге. Железный формамызды жасап алып, қайтын железный форма жасайтын боламыз. Мүмкін даже алмаздарды қосып, тағы да күшті-күшті нәрселер жасайтын шығармын. Так, но бізде, по сути, жалко емес, любой бір болсын железный нейросавер. Вот, стак-стак пен келіп отыр бізге железы. Вообще прям күшті, прям шынымен железный ферма өте керемет, достар, маған айт сол. Опана, қайтадан железный формамызды киіп алдық. Золотой форманы мен салып қойдым, достар, сұмдыққа, себебі маған қатты ол қажет емес. Итімізді өзімізден бірге алып қойтайық. Или давай лучше давай шабул жасат қыздырайк. Мәсен, шабул жаса давай. Но, короче, ладно, достар, енді сіздермен болған мен Эндерсон. Егер сіздерген осы әрине лайтерзі басып көтеніздер, арнамызға тіркеліңіздер. Видео қызықты болды дейін сияқты ойдамын. Ал егер қызықты болса, кәренешін дұштар лайтерзі басып көтеніздер, арнамызға тіркеліңіздер. Йо, достар, ал жарайды енді сіздермен болған мен Эндерсон. Қорсауыңыздар. Бәу!